футбол клубы бүгінгі кездесуге келесі құраммен шығып отыр. Қақпада бірінші нөмірде Ненад Эрич, 45-ші нөмірде Роман Муртазаев, 7-ші нөмірде Серікжан Мужиков, 32-ші нөмірде алысқан екі жартылай қорғаушы бар, соның бірі Асланбек Кәкімов, 47-ші нөмірде, 50-ші нөмірде ресейлік маман Владимир Муханов. Хорватиялық легионер алға допты асырған, бұл жақта Абат Айымбетов допты тоқтатты. Рейналдының пасы қазір өткен жоқ, ал бұл жерде Абат Айымбетов допқа үлгерді ме, және есеп ашылуға жақын. Рейналдының пасы, және бұл жерде Кәкімов соққы бақтауға үлгермеген екен, екінші қайтара бақ. Хорватиялық футболшы қазір алыстан соққы бақтаған, алайда соққы қазір доп. Риналду Силвада айбалама енуге болады. Силваның соққысы Ненад Эрич өз орнында бақтады. Не бразилиялық футболшының соққысын көріп отырсыздар, алайда шабуылды бастаған Абат айбалаңына енуге мүмкіндік бар. Пас беру керек Абатқа, дегенмен Ненад өте керемет шабуыл ұйымдастырған болатын. Бұл жерде иығымен қайтарған екен. Не қалғанда Лагвиненко, Бейсебековке артылған пас. Бейсебеков Тамасовқа пас жеткен жоқ, дегенмен шабуылда Марин Тамасов паса сұр керек Маринге айбалаңына. Марин, және бұл жерде Игорь Трофимец Рангело Янганың баспен ұрған добын қайтара білді, өз орнынан табыла білді. Командасы Янганың гол арқылы есепте алға шықты. Муртазаев есепті еселуге мүмкіндік бар. Муртазаев, және бұл жерде Марин Тамасов бос қақпаны. Наничич. Абат Айымбетов қақпашымен бетпе-бет шыққан, және допты Силва. Силва қазір жалғыз өзі қарсыласын айбалына еңбек қылған, ал бұл жерде Абат Айымбетовтың қақпағымыз. Міне, Айымбетовке ешкім кедергі келтірмеген, дегенмен Айымбетовтың соққысы ойдағыдай болмады. Футболшы қазір айбалаңына қарай пас асыруы мүмкін, өте жақсы мүмкіндік. Силва қазір допты көтерген, және бұл жерде қақпаға кім жетті, және таразы басы теңесті. Симчевич пе гол соққан жоқ, Саят Жұмағали Ақтөбе командасының алғашқы голын соғып отыр. Жас футболшы Ақтөбе командасы кездесудің 55-ші минутында таразы басын теңестірді. Міне Силва көтерген, бұл жерде Жұмағалиге мал. Дмитрий Шамко да бар, ал Ақтөбе командасында екінші таймда Жамбыл Көкеев пен Улан Конспаев алаңға шығуы мүмкін, және бұл жерде қателік, және Ақтөбе командасы гол жіберіп алды, ал Астана командасы есепте 2-1 есебімен. Біз Владимир Мухановтың түрін ғана көрдік, ал міне қайталап көреміз. Трофимец допты ұстағандай болды, және қолынан шығарып алған, ал бұл жерде Мужиков есепті Астана командасының жағына қарай бұрды. Сонымен Мужиков бүгінгі кездесудегі Астана қатарындағы екінші голдың авторы. Трофиметстің өрескел қателігі әрине бұл айуана қарай пас асыруға болады, дегенмен Қайыров жалғыз өзі Кәкімовпен пас алмасқан. Силваның соққысы қазір қақпада, қазір алға ұмтылған жалғыз өзі. Силваның пасы Абат Айымбетов, оған қарсы 2-1 футболшы, және Абат допты бір дегенде тоқтат алған жоқ, айуана қарай пас асырылған, және бұл жерде Кәкімов қазір шырайын алдыра жүр, және Радин қазір пас берген айбалаңына. Бұл жерде Асланбек Кәкімовтің соққы бақтауға мүмкіндігі бар. Рейналдо және Радиннің соққысы қақпадан, қорғаушылар оларға соққы бақтауға мүмкіндік бермеді. Міне Кәкімов, Силва және Радин. Кабананга шабуылда алыстан соққы бағыттаған, бұл жолы әзірге тек стандарттан гол соғуғаны мүмкін болып тұр. Силваның көтерген добы, бұл жерде Жұмағали, және Жұмағали топқа жете алған жоқ.
Ақтөбе командасы соңғы шабуылдарын өткізуде. Томасовтың әуелете берген пасы, бұл допқа Малый бірінші жеткен, алайда Шамко. Сонымен ойын аяқталды, есеп 2-2.